Assalamu alaikum ardakta gayn. Armasızlar, kürmetli körülmendir. Efirde bugün tağı da oy tüyün bağdırlaması. Bugün takırımız Alaş jene Kayın Muhammed Kamp degen takırıp. Osu takırıpka boylanıstı studiyamızga bir top konaktar gelip otur. Men oñ jağımdan bastap sol konaktardı tanıstırsam deyim. Menin oñ jağımda oturgan Akmaral Sımağulova Kalım, kayın tanışı. Sonraki yenge oturgan azamat Meyken Jünüsü ba. Abay atındağı muzeydin ğılımı hizmetkeri. Sol jağımda oturgan Tursun Şanbay, kalım. Osu Semedegi Alaştanı Ortalığının direktörü, kayın tanışı. Sonraki yenge tağı da bir konağımız. Miras Kusayın, jas azamat, magister, zerttevşi. Sonumen negizgi takırımız Alaş jene Kayın Muhammed Kamp. Kanday jenağı baylansı var. Alaş köksüldürmen jalgası turalı. Aldımen sözdü Tursun özünden bastaymız. Rahmet. Endi Kayın Muhammed Kamp'lı jayında köp aytuğa bolat. Şındığında da Bärimiz biletin tarihtende dizip aytpayak koyayın. Onun ar jağında özünün äkesinin Alaştın alıptar men aralasqanı bärimizge belgili tarihi dünye. Sonumen qatar mınau Alaştın nağız ire tulgalarının soñğı tuyaqtarının biri alğaşqı alıptardın biri Kayın Muhammed Kamp deuge bolat. Tolıq mağınasında qazır endi mına äriptestermizben keng taratıp aytarmız. Екінші қатарда айтадым, бүгісі жайында қазір ретімен айтамыз ғой, мен бүгісінгі шәкіртімін. Сол әр нәрсені бүгін сіздің мұна хабарыңыз күннеңге мазмұнды рахмет айтқым келіп отыр. Сол мәселеде, мысалы, оқысымен мені дипломыны жазған кезінде жұмыс мені қолыма ұстап отырмын. Онда да шәкірімен алғаш таныстырған, бұл кісі содан кейін мына шәкірімге үш келу деген эссе аңсарды қаймақсағалға арнап отырғаным да сол. Кейіннен ол кісіден енді мәдениет жайында айтып кетейін, мәселе қайма ақсақалда болып тұр ғой. Бұл кісі сол кеңес дәуірінің өзінде ғылымда жүйелі түрде Алаштан бірде бір сәт алыстап кетпеген. Және де үйренетін нәрсе даналық деген оның кішіпейілдіктен де көрінеді. Көптеген материал осы отырған әріптестерінде де бар ғой, енді қорғаған оның бәрін алып келе алмайды ғой, түсінік нәрсе. Бірақ мен бір ғана қасиетін сол фактор арқылы Қайым ақсақалдың ғалым ретінде үлкен дана ретінде оның даналығын мына бір мысалы мақаладан көрсетейін деп отырмын. Мен ол кезде Алматыда тұратынмын. Сонда менің шәкіртім ғой. Мен сияқты мысалы өзіңіз де бәріміз шәкірт, жүздеген мыңдаған шәкірт алдынан шыққан, қорғаған үлкен ғалымдар. Алды қазақтың Сократыр мысалы сенатор Ғарифолла есім. Бірақ соның өзінде қараңыз міне Тұрсын ініме дейді. Kayın Muhammed Kamp деп 89-cı жылы мына мен Семей таңы ғой. Сол мен Алмат деме, мына Мағжан Жұмабаев. Ол ретретімен бәрін жазды ғой. Шәкәрімді соның барлығын маған жіберіп отыратын. Сонда мен өзім ойлаймын да, мен сияқты қанша шәкірті бар. Біз осындай үлгідегі мәдениет соны біз ұстап тұра аламыз ба? Алмаймыз ба? Бұл көп мәселе. Ал енді Ақмарал, сен жаңа қорғаған тақырыбың ғылымдағы кандидатты қорғаған тақырыбын Қайым Мұхаммед Қамптың шығармашылық өмірбаянына қатысты қорғадың. Сонда алдымен өмірбаяны болғаннан кейін оның жаңағы ортасы кешегі Абайдан кейінгі, одан кейін жаңағы Алаш көкшілдерімен сол мысалы Мұхаммед Қамптың көк шатырлы үйінде олардың жаңағы бас қосу сәби күнінен одан кейінгі лекпен тіпті ол араласты. Міне осының төңірегінде иә жалпы енді әр үңілсек кез келген адамның оның рухани жаңағы болмысы танымының қалыптасуы оның есейген ортасымен байланысты. Қайым Мұхамедханұлының жаңағы бүгінде Тұрсын жұртбай айтады, Алаштың ірісі Абайдың інісі деген баға береді. Бұл бағаның өзі тектен тек берілген жоқ. Әр жағына үңіліп қарап отырсақ, Мұхамедхан Сейітқұлұлы, яғни Қайым Мұхамедханұлының әкесі
демеуші болған жаңағы Абай журналына сол кездегі жаңағы меценат. Иә, меценат. Бүгін сөзбен айтқанда меценат болған Сарыарқа газеті болды, иә. Осылар жаңағы Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, бұлардың барлығы сол Мұхаметхан Сейітқұлының үйінде әңгіме дүкен құрған. Міне бұл кезде қайым әлі бала болса да, оның болашағына бақыт бағдар сілтеген. Оның санасында жаңағы олардың жаңағы біріккендегі әңгімесіне бұл бір тұтас алаш идеясы, бір тұтас жаңағы қазақтың рухани бостандығы, қазақтың рухани тәуелсіздігі. Міне осының түгелі қайымның, бала қайымның санасында жатталып, оның бүкіл болашағына бақыт бағдар берді деп айта аламыз. Одан берісінде жаңағы Қайым Мұхаметханұлының ұлы Мұхтар Әуезовтен әдебиетте айтады жаңағы Қайым Мұхаметханұлы Мұхтардың жанторсығы деген тіркес қалыптасқан, иә. Бұл Мұхтар Әуезовтің жаңағы ғылыми жұмысының ол жетекшісі ғана емес, өмір бойы жаңағы Әуезов пен Абай деп өткен жалпы Қайым Мұхаметханұлының шығармал еңбектеріне, зерттеулеріне сүйеніп отырсақ, ол Абайға жаңағы адалдығы, иә, соның негізінде Қайым Мұхаметханұлы 51-ші жылы кандидаттық диссертация қорғады ғой, Абайдың ақын шәкірттері деген. Ол әдебиетте білесіздер үлкен дау дамайға айналды. Оның соңында жаңағы Абайды тануға қатысты үлкен саяси жиындар болды. Соның негізінде жаңа Қайым Мұхаметханұлы 25 жылға бас бостандығынан айырылды. Бұлардың барлығы жаңағы Қайымның неге мысалы 25 жылға бостандығынан айырылғаннан кейін Әуезовті сат, Әуезов маған бұл тақырыпты жаңа күштеп жазғызды дегенге қол қойып жіберсе, Қайым ол аман шығушы еді. Сол ғалым күйінде жүре берер еді. Иә, ғалым күйінде жүре берер еді. Оның жаңағы ол жаңағы адал болуы, ол Әуезовті сатпау, оның барлығы сол жаңағы өзінің бала есейген ортасы, бала жастан жаңағы санасына сіңген әкесінің ұлағаты, әңгіме үйінде жаңағы әңгіме дүкен құрған бүкіл алаш арыстарының ұлағаты болса, Қайымның санасында зерделеніп, оны болашақ қайтермеледі деп айта аламыз. Жақсы. Тұрсын, тағы да мына осы сөздің арасында амалсыз мысалы Абайдың ақындық мектебі деген термин, ғылыми термин кірді. Осы тікелей Қайымның тағдырына байланысты. Жаңағы Мұхтармен байланысты, тіпті ол тек қана жаңағы ғылыми байланыс емес, ана Абай жолын жазып отырғанда хат жазып, бәленбай хаттарым жоғалып қалды деп айтып отыратынбыз. Хат жазып, әне жерде Ертіс, әне жерде анадан қалай көрінеді, ана үйден қалай, таңертең қалай көрінуші еді, кешке қарай көрінуші еді, соның барлығы. Осының жаңағы әңгіме сонда Абайдың ақындық мектебі деген шындығында көп адамдар, тіпті ғалымдардың өзі ондай деген жоқ деп жаңағы қол сілтеп шыққан кездері болды ғой. Қайта бір менің есімде отыратын, әйтеуір бір орыс ғалымдары туралы керемет жақсы пікір, сол ана диссертациясы қорғалған кезде қатысқан ғалымдар туралы айтып жататын. Міне осы төңіректе өзің ойыңды тарқата кетсең. Абайдың жайынан бір лебіздің байқады. Ал қане. Енді Қайым ағаның көбірек айтылмайтын бір қыры, ол музей тануға сіңірген еңбегі. Жалпы Абай музейін ұйымдастыру саласындағы еңбегін біз ерекше атап өтуіміз керек, оны ешқашан да ұмытпауымыз керек. Жалпы осы Абай музейін ұйымдастыру туралы ой қозғаған Мұхтар Омарханұлы Әуезов болатын. 40-шы жылы Абай юбилей туралы деген мақаласында, сонан кейін зерттеушілерге деген мақаласында осы Семейде Абайға қатысты көптеген тарихи орындар бар. Сол тарихи орындарды музейлендіру керек деген ой тастады. Сондықтан да 1940 жылы 1 сәуірде үкімет осы қаулын жариялады, шығарды. Сол қаулы бойынша, Совнаркомның қаулысы бойынша Семейде музей ұйымдастырылды. Енді өздеріңіз байқап қарасаңыздар, қаулы 1 сәуірде шығарылса, ал музей 1940 жылы 15-16 қазанда ашылды. Сол 5 айдың ішінде Абай Семейге келгенде тоқтап жүрген үйлердің бірінде Бекбай Байысовтың үйін музейге айландыру, жәдігерлер жинау, оның музей саласындағы ең күрделі жұмыс ол тақырыптық экспозициялық жоспар мен тұжырымдаманы дайындау. Міне осы жұмысты Мұхтар Әуезовтың сүйікті шәкірті Қаймаға жүргізді. Ол кезде Қаймаға бәрі жоғы 20
4 жаста 24 24 40-шы жылы 24 жаста 24 жаста сөйін 41-шы жылы ол кісі 25 жоқ 24 жаста болды. А бірінші біздің директорымыз Олайт Босынов болған. Сонда енді жас болғандықтан оған жетекшілікке Әбіш Жиреншин тағайындалған екен. Сонда Әбіш Жиреншиннің басшылығыменен қаймаға соның кейін мына өлкетану мұражайында музейінде жұмыс істеп жүрген Борис Акерман деген Петербург университетін бітірген өте білімді бірнеше шетел тілін білетін азаматты ол кісіні де осы музей экспозициясын жасауға жұмылдырған екен. Сондықтан да бұл экспозиция қысқа мерзімнің ішінде сәтті шығып алғашқы көрермендерді қабылдаған екен. Мен ең бастауында қаймаға тұрған. Мен бір ой қоссам деп отырмын. Өзіңіз білесіз ғой енді Кәкенің шәкіртісіз, қаншадан бәріміз шәкіртіміз. Сондықтан қай мақсақал жайында ғалым ретінде, жеке тұлға ретінде ұзақ жақсы пікірлер айтуға болады. Біз сол үшін жиналып отырмыз ғой. Соның арасында жақсы мағынасындағы проблемаларды айтып отырған дұрыс сияқты деп ойлаймын мен. Мен өзі көп мынандай бір жақсы тіркес бар осы. Жақында мен Санкт-Петербургта болып келдім. Лев Гумилевтің музей үйінде не болмаса Астанадағы музей кабинеті бар Гумилевтің. Осының бәрін қарап келіп әттегенде дедім де. Мәселе, мысалы кез келген қаланы алатын болса, ол бір тірі организм да, кәдімгі мен сияқты, сіз сияқты осы қала. Сол қаланың айтсақ, Семей қалашайында айтатын болсақ, Семей қаласы ешқашан жеңілмеген қала деп айтар едім де, бірақ көп нәрседен ұтылған қала. Осы соңғы жылдар ұтылған. Мәселен, сол өзім ойлайым, әттеген-ай деп, бұған Қайым Мұхамедханұлының шығармашылығы жайында осы қателіктерді жіберген кімдер десек, мен айтар едім. Бірінші, ол кісінің ұрпақтар балалар дерім. Екінші, ол кісінің әріптестері, қазір осында бар. Үшінші, біз сияқты шәкірттері. Осы үш топтың шешетін бір мәселесі бар сияқты. Мәселен, біз мына Фарида Жақсыбаева дегеніміздің филология факультетінің деканы азаматқа бергісі тұлға ғой. Сол кісіге мен әдебиет кафедрасының меңгерушісі болып отырғанда айттым. Қайым Мұхамедханұлы атында аудитория шақ деп. Содан мына Пединста үлкен аудитория бар. Бірақ ол нәтиже бермейді екен. Ондай мысалға Казгудемен сабақ бергенде өз аудиториясы бар, енді түсінікті. Ал енді мына Гумилев университетінен байқағаным, музей кабинет болған соң, ол кәдімгі музей сияқты, онда бір штат бөлінген, барлық оның жақсы дүниелері сонда жинақталған, кәдімгі ана квартирадан бір жерде кем емес. Қанша материал жинақталған. Мен оны энциклопедия, Лев Гумилев энциклопедиясын дайындау барысында соны көп пайдаландым. Сондықтан мына Пединститутқа Санкт-Петербургта оның жаңа музей квартирасы. Иә, оны қазір оған келеміз. Мен мына Астанадағыны айтайын деп отырмын. Сол сияқты нақтылы менде мына бірнеше ұсыныс бар енді. Мына сіз үлкен аудиторияңызға айтсақ деп отырмын да. Сондықтан мына енді 100 жылдығы жақындап қалдық қой. Соған бір мәселе ол қолдан келетін мәселе. Жаңа Пединститутың ректорына шығамыз. Соны айтып жаңағы аудиторияны музей кабинетке айналдыру керек. Осындай өтініш болса деймін де. Сол кезде жинақталды. Екіншіден Қай мақсақалдың мына парктің алдындағы үй бар ғой. Бәріміз болдық қой енді ол үйде. Карл Маркс 12 деген. Иә, сол. Сол үйді балаларына айтып ақылдасып одан ұтылмаймыз да, әзірше жеке меншік сияқты қылып. Осыны біз жаңағы өзіңіз енді музей танушысыз ғой, музейдің мамансыз білесіз. Ең бірі соның жеке музейі деп, енді ыңғайсыз да енді айтқанға. Мысалы, менде біраз қолжазбасы бар, өзіңізде біраз қолжазбасы бар. Дина негізгі Астанадағы баласында Тұрсын Жұртбаев та бар деп естейміз мысалға. Міне осының осы әркімде ертең шашылып кетемін деген қорқыныш бар. Егер де жаңағыны музей үй қылып ашатын болса, 100 жылдығы келе жатқан кезде оны әкімшілікті ешкім тоспау керек сияқты менің ұғымымда. Содан еріксіз ол күндердің күнде 100 жылдығында әгі тіркеледі. Ол бәлкім Абай музейіне қосымша ретінде мысалғанындай музей болуы мүмкін. Соқтан бұл бірінші ұсыныс. Екінші филиал сияқты. Иә, жоқ, бірінші жеке музей үй ғашу керек. Содан кейін екінші жағы айтқаным, Пединститутта музей кабинет ашылса деймін. Енді мен өз тарапымнан әрине, мысалы сіз де айта аласыз, мен ұзақ 20 жыл жанында қалай жүргенімді, ол кісінің қандай ғажап адам екенін айтатын болсам, семейлік кез келген азамат Қайымның данышпандығын біледі. Сондықтан ол артықтау болар деп ойлаймын, бірақ мен мынандай бір мәселені бастап кеттім. Соны осы теледидар арқылы халыққа жеткізгім келіп отыр.
Енді әркім өзінің саласы бойынша маман болғаннан кейін жұмыс істейді ғой. Мен мысалы энциклопедиялық басылымдар дайындаудың маманым мәселен кей. Оны енді ұялмай айтам, 20 жылдан бері айналысып жүргенін. Сондықтан қай мақсақалды ғалым ретінде ұстазымызды көрсету үшін тұлғалық энциклопедия дайында ойымда бар. Біз енді негізінде 50% жұмыс істеп қойғаннан кейін айта бастаймыз әйтпесе. Сондықтан ол енді гумилевті дайындадық, Шәкәрім энциклопедиясын халықаралық Түркістан. Сондықтан Қайым ақсақал бұл жаңағы айтып жатыр, музей жағындағы бір саласын айтты. Қарындасымыз айтып отыр, қорғаған ол қазір 5 сағат сөйлей алады Қайым Мұхамедханов жайында. Сондықтан да осы көп салалы, бұл кісінің әгі драматург екені, жазушы екені, ғалым екені, текстолог екені, кете береді. Енді оның гимнінің авторы екені. Сондықтан осы бәрін жинап беретін мұхит бұл энциклопедиялық басылым болмақ деп деген түсінікте келдім мен. Сондықтан шәкірт ретінде менің айтайын дегенім осы дайындап жатырмыз. Қазір со көреміз. Міне осындай мәселелерді ұсыныстар жасап 100 жылдыққа бүгіннен бастап дайындалсақ. Мына сіздің жүргізіп отырған осы хабарыңыз соның алғы шарты деген ұғымдамын мен. Өте тамаша. Сіздің жаңағы айтып отырған ойыңыз дұрыс негізінен. Қайым тану деген мысалы жаңа-жаңа қалыптасып жатыр, іргетас қаланып жатыр. Жақында Шәкәрім атындағы Семей мемлекеттік университетінде мұражай ашылды. Сол мұражайдың қарап отырсақ, Қайым Мұхамедханұлы Шәкәрім атындағы Семей мемлекеттік университетінің құрметті профессоры деген атақты 97 жылы Тұңғыш сол университетінің құрметті профессорының атағын алған сол Қайым Мұхамедханов екен. Сол негізінде одан кейін жақында Қайым Мұхамедхановтың Алаш мұрасы сериясы мен көп томдық шығармаларының 10-шы томы шықты. Осының барлығы негізге ала отырып, осы университетте біз Қайым Мұхамедхановқа арналған арнайы кеш ұйымдастырдық. Жаңағы біздің қолымызда бірталай қолжазбалар бар бүгінгі күнде. Жаңа 51-ші жылы Қайым Мұхамедханов өзінің қолымен жазғандар. Тәркілеген кезде кандидаттық диссертациясы 216 беттен өзі жаңа Қайым Мұхамедханов өз қолымен шетіне қол қойған, мені 51-ші жылы конфискалаған кезде тәркіленіп алынған, 216 беттен тұрады деп. Одан кейін ол кісінің балаларына бізге мұражайға арнайы сый ретінде жеке тұтынған заттарын, шапаны, көзілдірігі бар, қаламсабы бар арнайы жаңағы сый етті де. Бүгінгі күндегі енді біздің ол енді ауыз толтырып айта алмасақ та жаңағы мұражайдағы біраз экспонаттарымыз осы Қайым ағаға арналып тұр. Енді болашақта кеңей береді деген ойдамыз. Жаңағы мәселе қозғалып тұр. Өзім бір ой қостым дедім және Тұрсын аға өзі мен айтайын деген ойдың біраз бөлігін жаңағы тілмішінен сорып алғандай қылып айтты. Үстіне қосарым жаңа қайымтану деген бір пәннің өткізіліп жүрген естімеген. Өзім бірақ университетте оқыдым жалпы, бірақ басқа университеттерден қайымтану деген пәннің оқытылатын естіген жоқ. Мемлекеттік педагогика институтында арнайы бар. Арнайы бар, иә. Бірақ сол жалпы министрлік тұрғысынан болсын, басқа жағынан болсын, білім саласына келгенде осы қайымтануды жалпыға ортақ бір пән ретінде қабылдатып, жеке болсын, мемлекеттік болсын, университеттерде филология ғылымдарын және тарих ғылымдарын оқытатын мамандықтарда осыны оқытса. Енді қыл аяғы дегенім ғой жалпы. Өйткені Қайым аға жаңа естіп отырмыз, ол кісінің азаматтық қырды, жаңағы ақындық қырын айтқанда бұл өзінің жұртына деген, ұлтына деген сүйіспеншілігін ісімен, шығармашылығымен және өзінің шыдамдылығымен, төзімділігімен дәлелдей білген адам. Өйткені бірінші жағы жаңағы алаштың азаматтарын көрсету, дәріптеу болса, ол кісінің азаматы. Екінші жағынан Мұхтар әуезовті алыпты, қысылтаяң заманда өзінің басын қауіп бұлт төнген күннің өзінде сатып жібермеу, ол үлкен азаматшылық, үлкен төзімділікті талап ететін дүние деп ойлаймын. Сол мұражайдың ашылып, энциклопедияның жарыққа шығып, иә, Қайым байланысты үлкен жарыққа шығу және мен ойлаймын жаңағы бір кітаптар шығып жатады, 3000 дана кішкене молаңдау болса шамасы. Өйткені Қайым ағаның жалпыға белгілі Абайдың ақын шәкірттері деген кітабының өзін іздегенде қазіргі күнде білмеймін қайда кеткенін кітапханадан таба алмайды. Мен шынын айтайын, іздеген адам ғана әйтеуір талаптан шықты, жарияланды, бірақ қазір ол табылмайды. Иә, қызығушылық. Сонда Қылай аға мысалға Қайымның жалпы өмірбаяны осындай істегені туралы жай қарапайым балалардың өзі білетіндей сондай дәріптеу жүргізілсе деп ойлаймын. Рахмет. Мен мына қолымда Алаш аманатын арқалаған азамат деген мына Тұрсынға берілген атақ грамота. Енді алаш танушы, сол орталықтың директорысың, мысалы нақтылап
Алаш пен Кайымның байланысы деген әңгіме. Не себепті біз бұл Алаш пен Кайым Мұхамедханов деп тақырыпты алып отырмыз өзі. Өзі әгі тартқан тақсіретінің өзі әгі бір қиын кезеңде сол өз көзқарасынан таймаған, өзінің ұлтының орнын әлемде үнемі іздеген, сол үшін жаңа күрескен деген адам ретінде өзім бірер ауыз сөз айтсаң, Алаш және Кайым деген. Рахмет. Енді мына өзі біз Семей қаласынан маған беріп отыр, но Алаш аманатын арқалаған азамат деген бұнда енді бұл кереметсің деген емес, сізге аманат беріп отырмыз деген мәселе ғой бұл. Өйткені мына Шымкентте риза болғаным әкімшілікке қосып осы 12-сінде мен баяндама жасап келдім. Алашқа байланысты үлкен конференция өткізді. Сонда мына Астанадан барған азаматтар сыйлады. Бірақ менің айтайын дегенім, онда да біздің мына Берік Уәли осы біздің елдің азаматы ғой. Қазір сол Шымкентте әкімшіліктің жанында ана баспасөз саласын басқарады екен. Енді мен басқа бір әңгіме жайға айтып отырмын. Нақтылайтық дегенде, біз енді Кәкеңнің Алаштың алдындағы санамалап бәрін айтуға болады да, енді мен нақтылы ғылыми тұрғыдан айтайын деп отырмын да. Қайым ақсақалдың ғалым ретіндегі ең мықтылығы бұның текстуал ғалым екендігі. Мен соны айтайын деп отырмын. Сонда мысалы, бір өте ыңғайсыз қазір ауыр жағдайдамыз. Мысалы, қазір бір мәселе айтсаң бітті, қазір басың дауға қалатын жағдай болды да. Мәселен, Шәкәрім энциклопедия жарық көрді ғой, оны мен қайта-қайта асынсызып айтып отырғаным. Бірде-бір қазақ баспасы, не бірде-бір ғалым, не Семейден бір адам пікір жазбады да. Оның енді мықтылығын мен білемін, мен оны өзім, ол келесі ұрпаққа арналған нәрсе. Бірақ соған жарамады. Ал енді Гумилев энциклопедиясы шыққанда, әлі жетпей жатқанда, Россиядан міне 100-ден астам пікір болды қазір. Мысалға. Соған деген құрмет, ынтық, жақсы болсын, жаман болсын сені. Енді қазір Қайым ақсақалдың ғалым ретінде бір мәселе айтсақ, біраз адамға тиіп кетейін деп тұр да. Міне мысалға айтайын. Текстол ғалым, Абайдың поэзиясының текстологиясын керемет қып дайындаған, кітабын аз тиражбен шығарған Қайым Мұхамедханов. Енді қазір бірнеше рет сол әртүрлі интерпретация деген ұғым бар ғой, сонымен Алматыдан шықты. О текстология жайында біреулер түсіндірген болып, Қайым Мұхамедханның текстологиядан жазған дүниесін ол өз былай өт деп, сонымен қысқасы бұл Қайым Мұхамедханның шығармасы ма? Жоқ, оны интерпретация жасап отырған адамның авторлығымен шыққан дүние ме? Сонымен қазір осындай қиындықтар туып отыр. Соны ең бірінші бұл кісіге үлкен ерлік жасап өзіңіз ескерсіз орнаттыңыз айтып отырмын ғой. Ертең 100 жылдығында көше берілер, тағы бір институтқа аты берілер. Бұл емес, негізгісі жаңағы еңбегі болып тұр да. Соны жинақтау үшін Алаштың ардақты азаматы дегенде ол бір әгі міндетті түрде елдің бәрі әкөптің қолына грант алып жүгіру емес. Мысалға, осының Абайға адалдығының өзі Алаштың тұлғасы екенін білдіреді. Жаңа қиындықтарын айтып кетті ғой ғалымдар осы жерде. Көрген азабын, оның сотталғанын бәрін білеміз. Енді екінші мәселе, сондықтан бұл кісі ғалым ретінде әрбір екінші екі томдық Абайдың шықты ғой юбилейде, ЮНЕСКО тойлаған кезде. Сонда бұл кісі арнайы шақырылып Алматыға барғанда үлкен жұмыстарын жасап берген. Енді қазір осының бәрінен айырылып қалмас үшін осының қолжазбалары бар ғой, соның бәрін жинақтау керек. Яғни құрмет деген жаңағындай бар нәрсенің берекесін келтіріп бір жерге жинау. Мен айту есіл дертім қазір басқа нәрсені айту емес. Мен де бар екен, басқа азаматтарда бар қол жазбасын, балаларында бар қол жазбаны. Ақмаралда бар. Ақмарал болса да нөмір бірінші Қайым танысы ғалым ғой. Қазақ елінде. Сондықтан менің айтайын дегенім, бұл кісі жаңа арасында сөйлескенде айтып отыр. Ұсыныс жасаған екен балаларына. Ақмарал өзің айттың ғой, мысалға ана осы музей берсек деген сияқты. Не болмаса жаңа өзің жақсы бір пікір айттың Ақмарал, анау музейдің бір бұрышын Қайым Мұхамедхановқа арнадық деп. Бәлкім осы дүниелердің барлығын әзірше сонда жинау керек пе? Ондай болатын болса оған жаңа Астанадағы азаматтар, Алматыдағы азаматтар сол музейге әкеп бере қоя ма? Ол өзі екі ұдай нәрсе. Бұнда адамдық фактор деген ұғымдар бар ғой. Міне сондықтан. Ал енді Алаш жағына келетін болсақ, басқасын айтпағанда енді санамалап ұзақ айтуға болады ғой. Сол ең бір 88 жылдан бастап ақтала бастаған кезде, мұнда мен жаздым Шәкәрімге 3.50 дегенде болса. Алғаш бірінші бұл кісінің дипломын қорғау, басқа әңгімесі бар. Сонда Алматыда бірінші Шәкәрімнің несі кітап басылып жатты. Прописка деген жоқ Алматыда.
Содан мен полиграф комбинатта істедім жұмыс істеп. Жай жұмыскер болып. Сон мынау жүріп жатқан кітаптың біреуін алдым да, ертеңде самолетпен ұшып келдім осында. Ұшып келіп, кіргенде маңдайына басып, көзіне жас алып, керемет тебіреніп, мені сүйіп, мен бір енді жау түсіргендей отырым ғой, апамыздың шайын ішіп. Содан бір уақытта әгін айтты, "Ал енді оқы" деді. "Тоқта" деді. "Үй" деді. Сөйтіп ананы түнімен отырып, әк кітап шимайладық, текстологиясын айтайын. Жатқа білетіндігін айтайын деп қалды. Сонда мен ана кітапты алып келген, мен қате басқандай болдым да жерде. "Өй, тоқта" дейді. Мананы таң атқанша қып-қызыл қып әгін шимайладық мысалға. Сол нұсқасы бар, қаз кімде екенін мен білмеймін. Міне, сондықтан әгі жадылап деген, мен енді мына ұса, әрбір уақыт аз ғой, бармайын деп отырмын. Текстология мені ол кісі үйреткен. Міне, соның барлығы, енді жаңа айтып отырмыз, бәрімізде бар. Сондықтан нақтылап айтатын болсақ, бұл алаштың ірі тұлғасы екені сөзсіз. Сонан кейін, әр нәрсенің өзі тас түскен жерін ауыр дейді ғой. Мен Алматының, не болмаса Астананың, Қазақстанның басқа қалаларының қайымды жақсы көретініне қайым ақсақалды шүбә келтіріп отырған жоқпын. Бірақ айналып келгенде, нақтылы Қайым Мұхамедхан іздейтін адам Семейге келеді. Ол Семейге келеді. 100 жылдығында Семейге қарайды елбетін. Ол Семей не істеп отыр екен деп. Сонда біз оның қолжазбасы 40 пышақ болып кеткен. Оның музейі жоқ дейміз бе? Не болмаса Абай кітапханасына беру керек пе? Мысалы, Ғылым академиясында мен істеп жүргенде көп ғалымдарды білемін. Кәдімгі тұтасымен алып әгіні Ғылым академиясының бір бұрышына береді. Сонда өз дәстүр бар. Мысалға. Сондықтан біз қазір сенімді айта алмай отырмыз да, Қайым Мұхамедханұлы бар. Бірақ Қайым Мұхамедханның бүткіл жаңағы байлығы қайда дегенде сіз айта алмайсыз. Мына жерде тұр деп айта алмайсыз да. Бұл көп мәселе. Мен соған көңіл аударып отырмын да. Осы айтайын деген. Рахмет. Мына енді Қайым туралы айтқанда кейбір уақытта оның жаңағы ақынның жары деген сияқты. Ғалымның жары. Тағдырлас адамы. Жаңағы қиын-қиын кезеңдер болды ғой. Мысалы, халық жауы болған кезде бетін бұрып, одан жаңағы бас тартып кеткен әйелдер де болған. Бұл енді мұсылман әйелдерінде болмаған деп ойлаймын. Ең кереметі міне осы Фархинур шешеміз туралы бірер ауыз сөз. Фархинур апай өкінішке қарай Фай апай дейтінбіз бе? Иә, Фай апай деп ғалымдардың аузынан көп естимін. Мен өкінішке қарай ол кісіні мен көрген жоқпын. Дегенмен де жаңағы күнделікті үйдің күйбең тіршілігі, одан кейін Қайым Мұхамедханұлы 51-ші жылы сотталған кезде 6 баласы мен Фархинур апайымыздың жаңағы аяғы ауыр болып қалды. Бүкіл азапты жаңағы ол кісі құдалаудың барлығын қоса қаймағымен бірге тартқан. Бірге көрген. Қаймағаның түрмеде жатып, әлгі балаларыма деген өлеңі бар ғой, сағындым да сарғайдым да жүдедім, қайық отынан өртенгендей жүрегім, көңіл қаяу, жүрек баяу соққанда сендер едің менің тірегім деп балаларына арнайды. Соғысының ішіндегі жаңағы Фархинур апайымызға жолдарын арнайды. Бүкіл тіршілік жаңағы ауыр азаптың барлығын менімен бірдей бөліскен осы Фай апайымыз болады. Ол кісінің мысалы Қайым ағамен әріптес болған, Қайым ағамен бірге істеген адамдардың барлығы айтып отырады. Фай апайымыздың дастарханы қашан барсаң да кең жайылған, үйіне келген адамды тамақ іштірмей жаңағы ақ дастарханын жаймай жібермейтін жаңағы отбасының асыл аналарының бірі болған деп отырады. Мен бір үш фактын айтайын соның кейін болып. Мен дипломымды жазғанда үйіне шақырады кәкең. Сонда міндетті түрде енді аш құрсақ студентпіз ғой. Сол кезде студент екендеміз кәдімгі құрметті қонақ ретінде шай ішіп, оған артынан дәндеп алдық қой. Одан кейін екінші ғажап ана кәкең жатқан бөлмесінде қазап ана газеттердің бәріне әкеп қояды. Ол кісі оқиды да, мен өзі көзіммен көргенімді айтайын. Мына газеттерді бүктеп біреуін былай, былай біреуі қойып қояды. Соның қайсысын қиып салу керек, қайсысын алып тастау керек, соның бәрін ана кісі өзі біледі апайымыз. Соның реттеп қойғанын сол барлығын өз көзіммен көрдім. Енді ең бір қуанатыным адам ретінде де сол бір 87-88 жылдары апайымызды ертіп Қайым ақсақал бір қыдырып келді Алматыға. Сонда хабарласқанда өзім үйге шақырып бір қонақ қылып әлі күнге дейін әңгімелескенде осы қарындасым деп үйдегі екен сондай болған еді. Ол кісінің кереметтігі, өзіңіз анау ескерткіште де бердіңіз ғой суретін, бір ғажап қылып қалжауының әйелі деген тақырып керемет нәрсе. Енді ол бір данышпан адам ғой.
Kürmetli körülmendir, biz oy tüyün bağdırlamasının oyun tüyünde ektep oturmuz. Kayım turalı aytılar әңгіме көп. Бірақ жаңағы нақты ұсыныстар біздің жаңағы жүрегімізде. Ол бір талай адамдардың көңіліне қозғау салар. Әсіресе жаңағы билік төңірегінде болсын. Осы мәдениеттің төңірегінде болсын. Үлкен әңгіме болар деп ойлаймыз. Оның 100 жылдығы бар жоқ жаңағы 4 жыл қалды алдымызда. Ал жаңағы ең кереметі өзінің пәтерінің музейге айналуы, оның кейіннен жаңағы мемлекеттік музейге айналуы деген әңгіме біздің жаңағы үлкен мұратымыз. Біз осымен хабарымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше сау-саламат болыңыздар.